Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі өтілетін сабағымыздың тақырыбы Тыныбай Нұрмағамбетовтің анасын сағынған бала атты әңгімесі. Сабағымыздың мақсаты әдеби шығарманың жанрына қарай фабуласы мен сюжеттік дамуын сипаттау. Танымал қазақ жазушысы Тыныбай Нұрмағамбетов 1945 жылы қазіргі Қызылорда облысы Жаңақорған ауданы Қосүйеңкі ауылында дүниеге келген. Алғашқы әңгімелер жинағы 1971 жылы Қауын иісі деген атпен шықты. Одан кейін Қошбол ата, Қарлығаштың ұясы, ата қоныс, айқай кітаптары жарияланған. Тыныбай Нұрмағамбетов Табалдырығыңа табын, Жоғалған көл, Кемпірлер үкімі пьесаларының, Тырналар ұшып барады телефильмі сценарийінің авторы. Анасын сағынған бала әңгімесінде анасын сағынған кішкентай сәбидің қасіреті суреттелген. Мама, мама, сенсің ғой ең дана, мама, мама деп анасына деген сағынышын жеткізеді. Сәби анасын бір көру үшін өмір сүретіндей. Осылайша жазушы қоғамда орын алған әлеуметтік мәні үлкен өткір мәселеге назар аударады. Ал енді балалар шығарма мазмұнымен танысып, төмендегі сұрақтарға жауап береміз.